Алдымен министр еліміздегі қоғамның дамуы мен ақпарат масс-медиа саласындағы өзгерістерге тоқталды. Сөзінше мемлекет басшысы баршаға тең мүмкіндік беретін, әділетті мемлекет ашық қоғамды дамытуға баса назар аударған. Осыған орай арнайы реформалар пакетіне қол қойған. Бұл бағыттағы жұмысқа шымкенттіктер белсенділік танытуда, дейді ол. Сондай-ақ министр елде жастар туралы заң қабылданатынын жеткізді. Бүгінде құжат парламент мәжілісте талқыланып, сенаттың қарауына жіберілген. Бұдан өзге ақпарат саласында да бірегей жаңа заң жобасы әзірленуде. Жиын барысында министр журналистер қауымының салаға қатысты білімін жетілдіру керектігіне тоқталды. Парламентке тіркелген журналист көбінесе ол заңды жақсы білу керек. Парламенттің толы ол мысалға депутаттардан да, сонда келген министрлерден де заңды кем білмеуі тиіс. Негізінен сөйтіп ол сол тақырыпқа сай сұрақ қою керек. Неге бұл заң, жаңа ағаларымыз айтып отыр ғой, неге бұл заң олқы? Неге мына мәселе қарастырылмаған, неге алдындағы мына бап қазір алынып тасталынған, деген сияқты сұрақтармен ол тақырыпқа тіреу керек. Ал бізде кейде парламентте тіркелген журналистер ол тақырыпқа байланысты сұрақ қоймайды. Балаңыз қайда барады, немесе өзіңіз жеке басқа сұрақтарды көбірек қояды. Неге? Өйткені сол салаға бейімделу, сол салаға жетілу мәселелерінде кінәраттар бар. Кездесуде қоғам белсенділері мен жастар тұрғындар көкейде жүрген сұрақтарын қойып, ұсыныстарын жеткізді. Жастар журналистің құқығы тапталатын жағдай жиі кездесетінін айтады. Сондықтан жаңа заң жобасында бақ өкілдерінің әлеуметтік мәртебесін де көрсету қажет, дейді олар. Журналистерге берілетін арнайы мәртебе жөнінде айтып өткен болатынсыз. Сәйкесінше, дегенмен енді бүгінгі таңда бақ өкілдеріне әртүрлі бере-берекеттерін көрсетіліп жатқандығы да сыр емес ол. Жаңағы репортаждан көтеріп шығарып тастау болсын, немесе жұдырғала жүгіру, камерасын сындыру секілді. Енді сіздің ұсынып отырған осы бір мәртебе олардың осы журналистердің құқығын қорғайтын заңнамалық тармақ, немесе онсыз да кәсіби журналистерді олардың шетпенін жамылып, табыс тауып жүрген блогерлерден ара жігін ажыратып, позициясын айқындап бере алады ма? Біздің журналистеріміздің шеберлігі, біздің жеделдігі жалпы алғанда, немесе мына дәйекті дерекке сүйене отырып, нақты ақпарат тарату арқылы өздерінің беделін әрине көтереді. Ал енді фейк ақпараттар тараса, немесе әртүрлі жалған ақпараттар таратып отырса, әрине оған деген сенімде селкеу түсетіндігі анық. Сондықтан жалпы журналист мәртебесін біз заңда қарастырып отырмыз. Мына әлеуметтік мәселелерін көтеру журналистің жалақы мәселесі бар, немесе әлеуметтік пакет бар, немесе басқа да жақтарын қарастырып отырмыз. Субсидиялау жалпы қаржыландыру мәселелерін тетігін заңдық тұрғыда. Ал енді журналистің қоғамдағы рөлі ол өзінің жазуына байланысты. Жиынға қатысқан студенттерді президент жолдауында айтылған жастарға жеңілдетілген пайызбен берілетін несие мен жастардың жас шегін 35 жасқа дейін көтеру мәселесі қызықтырды. Министр Дархан Қыдырәлі несие мәселесі қаржы ұйымдарымен бірге шешіліп жатқанын айтады. Ал жастар санатындағы жас мөлшеріне қатысты мәселе әзірге талқылаудан өтуде. Бұдан өзге жиынға қатысушылар фейк пен шынайы ақпаратты ажырату жолдарын да сұрады. Болашақта көп жұмыстар жасау үшін сондай бір жалған ақпараттар алға қарай біздің ынтамызды қашырады. Соған енді өз ойыңыз, оған қалай қарайсыз? Және де өзіңіздің бағытыңыздан қандай алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр? Құжат арасында біз өткендегі медиа брифингте негізі осыған арнадық. Себебі қазір әртүрлі манипуляциялар жүреді. Жалпы мылтықсыз майдан кезінде егер ақпараттар иммунитеті төмен қоғам болса, әртүрлі фейктермен, әртүрлі жалған ақпараттармен қоғамның алданып қалу ықтималдығы жоғары. Сондықтан жалпы қазір жаңа айттық қой, мына қосшындық кезеңінде біз медиа сауаттылықты арттыруымыз керек. Өйткені кейде WhatsApp-пен тарап жатады, кейде мысалға бұл әлеуметтік желіде тарап жатады. Кез келген нәрсені біз кейде өзіміз бөлісіп жатамыз, немесе соны тексермей, соның анық-қанығына бармай оны таратып жатамыз. Жиында мерзімді басылымға қол жеткізу мәселесі де айтылды. Газетке жазып жатсам, өзім басыма сорпілеп алдым. Поштаға, мынау Клапоштаға 18 мәрте бардым. Үш мұқаның өзіне звондадым. Мынау Клапоштаң бастығы жоқ. 9-дан 45 минут өтті, келмеген. Біз қашан аламыз бұл ақпаратты? Мен июль айынан бері әлі газетте оқып тұрған жоқ. Июль, август, сентябрь жоқ. Кешеден октябрьге пәктіп қалған білмеймін бұл. Ол ана Марстан келді ме, Сатурнның келді білмеймін. Содан кейін енді
оқиым дегеннің өзінде қайтып оқиын, ала алмай соңында мен құса 18 мәрте жүрсе табанынан тозып. Министр басқосуда айтылған барлық мәселе қаралып, ұсыныстарды үкіметке жолдайтын жеткізді. Жиын аяқталған соң Дархан Қыдырәлі мен Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан азаматтарға арналған жеке қабылдау өткізді. Азиза Мадияр, Амантай Өлбеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.